Хорватия үкіметі елдің Голиатог аралындағы түрмені сататынын мәлімдеді. Биліктің бұл жоспары бұрын осы абақтыда отырған адамдардың наразылығын тудырып отыр. Олар тоталитарлық кезеңінен қалған естелікті бастап қалпында сақтаған жөн деп есептейді. Бірақ түзеу мекемесі 1989 жылдан бері бос тұр. Ал соңғы уақытта туристер оны көруге көптеп келетін болған. Келешекте бұл түрменің орнына туристік кешен, қонақ үйлер салу жоспарланып отыр. Ол туралы шешімді арнайы комиссия мүшелері шығаруы тиіс.